Қазан айының өл арасы. Күздің суық желі ышқына соғады. Төңіректі қою қараңғылық тұмшалап келеді. Ышқынған желдің өтінде ойдағы қарасу тұстан ызу-қию шуылдаған жыл құстарының үні жыртылып естіледі. Жатағандау дөң басында қарауытқан жалғыз үй. Терезеден сыртқа шашыраған шамның әлсіз жарығы басыр жандай дәрменсіз. Там үйдің сырты қандай қораш болса, іші де сондай жұпыны. Ауызғы бөлме ас үй. Әредік пештің көмейінде қойдың сары қиын тастап қойып шәй ішіп отырған бәтен кемпір осы үйдің иесі. Бір уыс әжімді жүзі, қабақ астындағы нұры тайған кәрі жанары айықпас мұңнан хабар бергендей. Оф! Сүт қатқан күрең шайды сораптай түседі. Қазан сарқылдап қатты қайнай бастаған соң астындағы шоғын ысырып қойды. Әрі-беріден соң маңдайы тершіп жіпсіді де шау шартқан тарамыс денесі шымшымдап босағандай. Оф! Қоңыр барқыт камзолының жан қалтасынан бет орамалын алып тершіген маңдайын сүртті. Әспеттеп бүктеп қайыра салды. Жел үдей түскен. Жалыны олый суырып, пештің көмейі ашылып барады. Бұл шіркіннің басылатын кез болар ма екен деп ойлайды, аяқ табағын жиыстырып жүріп. Әй, уақыты да жетті-ау, енді малды қолға байламаса болмас. Шапанын желбегей жамылып есік алдына шықты. Ілкіде ғана орай-борай соғып тұрған жел сап тиылыпты. Ой Алла-ай, бұл күн жарықтыққа дауа болмас. Әлгенде ғана екпіні үй шығардай еді, енді міне сап тиылыпты. Айнала төңіректі әукесі салбырап тұман қаусырып келеді. Тұман. Оның арғы жағы не жапалақтай жауатын қар, не май тоңғысыз жылмық күндер. Я, екінің бірі. Неге екенін қайдам, бәтен қарияға осындай тұманды шақтар ұнайды. Сонау да сонау артта қалған, оралмасқа кеткен сағынышты күндерін күрсіне отырып еске алды. Өз-өзімен сөйлескендей тіпті күбірлейді, жымияды, мұңаяды. Осындай кештерде жападан жалғыз отырып, қатпар-қатпар ойға шомуды қалайды. Марқұм шалымен өткізген шуақты жылдарын есіне түсіріп, бір жасап қалатын. Жалғызілікті болған соң, ой ғана жан серігіме кім білсін. Кей кездері жадау тіршілік жанын жасытып қатты жабырқайды. Ондайда өн-түнсіз іштей егіліп бір жеңілдеп қалатыны бар. Бәтен кемпір шалынан осыдан 15 жыл бұрын айырылған. Ғұмыры қатты ауруды білмеген ері 3-ақ күн төсек тартып жатты. Сосын фәни жалғанмен қоштасып, ана дүниеге аттанып жүре берді. Сөйтіп 50 жыл отасқан отағасынан көз жазып қалды. Тіпті дұрыстап бақұлдаса да алмады. Ауыл аймақ көрші көлем ақтық сапарға арулап аттандырған. Жаны жәннатта болсын десті. Қарап отырсаңыз өмір дегеніңіз осы екен-ау. Жетісін өткізіп 40-ын берді. Ендігі ойы қаладағы ұлы Мырзаштың қолына барып тұру болатын. Арада 2 ай өтпей жатып тағы да қара жамылды. Жар дегенде жалғызы мүшел жасы 25-інде кездейсоқ апаттан қайтыс болды. Шалының қазасы өз алдына, ұлының өлімі мүлдем туралатып тастады. Жаназасының қалай өткенін де білмейді. 3 тәулік бойы есінен танып талық сумен болды. 4-ші күні құр сүлдері орнынан тұрған. Ниеттес ауыл адамдары келіп басу айтты. Өлгеннің артынан өлмек жоқ, одан да 2 немереңнің амандығын тіледесті. Тағдырға қарсы тұрама, көнген көнбеске лажы не? Күрмеуге келмейтін қысқа жіптей, мынау әппақ әлемнен, тәтті тіршіліктен татар дәмім әлі таусылмаған шығар. Қос қарашығыммен келінімнің амандығын тілейін Алладан деген үміт жетелеген оны. Осы ой шуақтанды жүрегінде. Бірақ армандаған алданышы ұзаққа бармады. Келіні күйеуінің жылын күтуі былай тұрсын, 40 өтер өтпестен көлденеңнің көк аттының етегінен ұстап кете барды. Апырай, бетінің қызылы, қойнының қызуы қайтпай тұрғанда теңімді табайын дегені ме? Көрсе қызарлық ба, жетесіздік пе? Жоқ әлде жас қабірдің бет топырағы басылмай жатып басынғаны ма? Айран асыр түсінбей дал болған. Тым құрса емеурін білдірмеді ғой. О тоба! Туған келіні осылай жасайды деген ой өш ұйықтаса түсіне кірмепті. Кіндік қаным тамған отиярдан шалымның қасынан бір уыс топырақ бұйырсын деген байламға тас тиін бекінді. Әй, содан бері де 15 жыл өткен екен.
Елегізіп отырған бәтен қария кенет селк ете қалды. Әлдене ыңырси ма бірдеңе. Міне тағы қайталады. Енді есікті тырналады. Сәлден кейін тағы да қаңсылады. Ап-анық естіді. Қапелімде секем алса да бойын тез жинады. Кім бұл? Жынбас айтам ба? Малма десе бағана ғана қораға қамады емес пе? Сонда не болғаны? Астағфиралла. Жер тіре көтерілді де ұмсына түсіп іркіліп қалған. Аяғы ұйып қалыпты. Буын-буыны да сырқырап бастырмайды. Тұруын тұрса да қарғады мұң болып аттай алсыш. Жан-жағын қарманып қолына оқтау алды. Аттап-бұттап шығар есікке таяды. Жүрегі дауаламай соза берген қолын есік тұтқасынан тартып алды. Аз-кем аялдап ентігін басты. Ілгекті көтеріп есікті сықырлата ашқан. Қарсы алдында сырттан тұр. Сырттан бұл бұрынғы көршісінің төбеті. Күшік кезінен бәтеннің қолынан тамақ ішіп, әбден үйірсек болып кеткен. Көршісі әлде қашан Кеңшар орталығына қоныс аударса да келіп кетіп жүретін. Иесі Жылқыбай марқұм осында жерленген. Қазіргі иесі Жылқыбайдың ұлы. Осыдан бірер жыл бұрын-ау деймін. Сырттан Атиярға қашып келгенде Жылқыбайдың ұлы артынан қуып келіп алып кеткен болатын. Бара салысымен шынжырымен байлап тастапты. Зәуінде орталыққа жолы түсіп бара қалса бәтен кемпір сырттанға соқпай кетпейді. Сонда сырттан байқұста қаңсылап, құйрығын бұлғаңдатып аяғына оралатын. Итте болса да тірі жан иесі ғой. Талай рет сұрап алайын деп оқталған. Алайда ұрдажық мінезді аңсар декей бетімді қайтарып тастар деп уәж айтпаған еді. Кейінгі кезде лақса кәрі ит қатты жүдеп шөгіп кетіп еді. Бәтен қарияда кіндіктен жалғыз. Шалының да емешесі үзілер сүйек жақыны жоқ. Сонау бір жылы Кеңшар директоры шеше әжекең сақалдың ерен еңбегі үкіметке бір кісі дейсіңді. Ел ішіне келіңіз, орталықтан үй бергізейін деген. Табан астында үзілді-кесілді жауабын бере алмады. Ойлап-ойлап шалының шаңырағын құлатпай, өз атамекенінде қалуды жөн көрген. Обалы ғане, бастапқы жылдары ауылдың кәрі жасы шалының орнын жоқтатпады. Қолындағы азын-аулақ малдың шөбі солардың мойнында. Ондайда бәтен кемпір тоқпейіл көңілмен елімнен айналайын деп еміреніп, құба төл тіршілігіне шүкіршілік ететін еді. Бір кезде Атияр Қарағашқа қоныс аударып, жұрт жапа тармағадай жаңа орталыққа көшіп кеткенде көңілі қатты құлазыды, жалғызсырап жабырқағандай еді. Байқұсым-ай, сырттаным-ай, жеттің бе? Кемпір мәре-сәре сөйлеп жүр. Итті шақырып ауыз үйге кіргізді. Сырттан құйрығын бұлғақтатып еркеледі. Кемпір түскі астан қалған кеспе көжені ит аяққа қойды. Бірақ ит ішкен жоқ. Сол жатқан күйі жатты да қойды. Бұнысы несі деп басынан сипап еді. Сұмдық-ай, бөксесі қызыл-ала қан. Жүндер ұйысып қатып қалыпты. Бәсе, неге тамақ ішпейді десем, байғұс-ай, кімнің ғана қолы бар екен? Манағы жер бауырлап жер әлемді қаусырған қою тұман сейіле бере батыстан соққан күшті желге қоса қылаулап қар ұшқындай бастады. Сәт сайын үстіне орай-орай жауып үдей түсті. Аспан мен жер тұтасып кеткендей. Алағадай да бұлағай. Биылғы қыстың алғашқы бораны. Айдала, жалқы там, жалғыз кемпір. Бәтен кемпір келеттен сиырдың сарымайын әкеліп сырттан қасатты. Ит бір-екі рет жұтқан соң керегі жоқ дегендей басын алып қаша берген. Тәбеті соқпай жатыр-ау. Байғұс-ай, қайт дейсің енді маған? Кемпір иттің жаралы бөксесін шүберекпен орап таңып тастады. Өзі күбірлеп сөйлеп жүр. Уа, жаныма жар болған жаратқан ием, көптен тілегенімді, көктен тілегенімді бере салдың-ау. Енді қайтейін, мейлі жаралы болсаң да, итеке жит сен де іздеп келдің мені. Қанша ай өтті. Екі аяқтылардан бұл жаққа кім адызын салды? Ешкім. Өйткені олардың қағанағы қарық, сағанағы сарық. Қайтсын өлмелі кемпірді. Сырттан қыңсылады. Жарақатын ауырсынды ма, жанына келген кемпірге еркелеп құйрығын бұлғаңдатты. Жөн түсіндім. Елге налуың, ренішің теріс деп жатырсың-ау. Япыр-ай, бүгін маған не болған? Оларға өкпе айтатындай расында мен кіммін? Омалған отырысыма кінәлі өзім ғой. Қазір кімді кім іздегендей? Туған келінім қарамай кеткенде қаймана қазақ мені не қылсын? Қарияның күлкісі келді.
Қос езуі жайылып айқыш-ұйқыш әжімдері жиырыла берді де суып қалды. Күлкі шіркін бұл ауылдан шілдің пышпыраған тезегіндей тым-тырақай қашқалы қашан. Ұмытыпты, есіне де алған жоқ. Апырау күлкі менің не теңім. Иә, ол кез бір дәурен екен ғой. Сынапша соғысып көзді ашып жұмғанша өтіп кетерін кім білген. Марқұм шалының атақ абыройы аспандап, тасы өрге домалап тұрған. Ұмытпасам 1965 жылдың көгілдір көктем еді. Қарауындағы 700 қойдың әр жүзінен 140-тан қозы алды. Қоңыр күзде тығыршықтай домаланған 980 марқаны басынан санап бөлгенде өз алдына бір отар болып шыға келмеді ме? Әне еткен еңбек, төккен тердің төлеуі. Қораңнан қозың, бауырыңнан балаң өсіп өнбесе, оның несі тірлік, несі өмір. Сол кезде біздің үйге қонақтар да жиі келікші еді. Бәрі келді. Бастығы да, басқасы да. Ай қой, өзінше бір дәурен екен-ау. Ал қазірше қыл аяғы аспаннан айырплан ұшып өтсе де, сонау көз ұшынан қарайған көрінсе де, біреу келе жатыр ма деп елеңдейтінмін. Құдайға шүкір, аштан өліп көштен қалып жатқаным жоқ. Азын-аулақ малым, шайпұлға жетерлік зейнетақым бар. Тек ел іргесіне тыныштық беріп, туған жерімнен бір уыс топырақ бұйырсын. Тайқы тағдырға не шара? 2 күн өтті, сырттаның оңалатын түрі жоқ. Мал қораның артында машинаның ескі қорабы жатушы еді. Соны домалатып әкеп, ішіне шөп төсеп, кәдімгі үйшік жасап қойған. Сырттан сол орнына қозғалмастан жатыр. Сүлесі соқ, марғау, құйған тамақты да жарытып ішпейді. Түн жарымы ауса да кірпіктері айқасар емес. Ине тіреп қойғандай. Оның үстіне иттің теріс қылығы өтіп барады. Үздіге ұлитындай не болды? Өз басына көрінсін. Ұрып соғып қуып жібере ме? Жоқ, мұны іздеп пана тұтып келгенде кісілікке жатпас. Итте болса тірі жан иесі ғой. Апырай, бұған не жетті? Әлде жарасы жанына батып ауырсына ма? Таң алдында әбден шаршап, кірпіктері желімдене берді де тәтті ұйқының құшағына енген. Басын көтерсе, бөлме іші самалдай жап-жарық. Ұйықтап қалғанын біліп, орнынан жылдам тұрды да киініп тысқа шықты. Ақшағи қар жылт-жылт етіп күнге шағылысады. Күн тұсау бойы көтеріліпті. Тым-тырыс тыныштық. Сырттан орнында болмай шықты. Бейшара, түндегі ұлуы тегін емес. Аулаққа, ауашаға сүлдерін сүйретіп кеткен ғой. Ертеңінде күн жұма еді. Шалының басына барып Құран оқып қайтып келе жатқан. Жолдың сол қапалында қарайған затты көріп бұрылса, сырттан жатыр. Керіскедей созылып, оң жамбасына құлаған төбет жан тәсілім етіпті. Өлерінде көп тырбанып, алға жылжыса керек. Аяғынан тамшылаған қызыл алақан әппақ қар бетінде сайрап жатыр. Жақсы ит өлімтігін көрсетпес деген осы екен-ау деп ойлады ішінен. Кенет кемпірдің құлағы бірдеңеге елең ете қалды. Жалт бұрылып, дыбыс шыққан жаққа назарын аударды. Ойдағы қарасу бойынан бір топ тырналар қиқу салып, көк аспанға көтерілді. Жерде шоңқиып, қанаттарын далбыр-далбыр қағып, жалғыз тырна қалды. Жаралы тырна қанатын қанша қақса да ұшалар емес. Байқұс-ай, қанаты сынық екен-ау. Кемпірдің бойын аяныш сезімі биледі. Аспандағы бір топ тырналар бұлар тұрған жерден 3 айналып ұшып кетті де, 3 бұрыш жасай тізіліп, оңтүстік жаққа бет түзеді. Қарияның жүрегі шым етті. Сонау биікте ұшып бара жатқан тырналардың қанатынан суық леп, ызғарлы аяз ескендей денесі тітіркенді.